Сәлеметсіздер ме оқушылар, каналға қош келдіңіздер. Каналға тіркеліп, видеодан соңына дейін көріңіздер. Бүгін мен сіздерге дүниежүзі тарихы бойынша 2-ші жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламын. Бөлім бізде 20-ші ғасырдың бірінші жартысындағы мәдениет пен ғылым бөлімі бойынша жиынтық бағалау тапсырмалары. Тақырыбы 20-ші ғасырдың бірінші жартысындағы мәдениеттің даму ерекшеліктері қандай? 20-ші ғасырдың бірінші жартысындағы ғылым қалай дамыды? Оқу мақсаты тарихи кезеңдердің ерекшеліктерін салыстыру арқылы мемлекет пен діннің өзара қатынастарын сипаттау. Тарихи оқиғалардың себептерін, нәтижелерінің маңызын тұжырымдау арқылы ғылымның әлем мемлекеттерінің әлеуметтік-экономикалық дамуындағы рөлін бағалау. Бағалау критерийі мемлекет пен діннің өзара қатынасын сипаттайды. Тарихи оқиғалардың себептерін, нәтижелерінің маңызын тұжырымдау арқылы ғылымның әлем мемлекеттердің әлеуметтік-экономикалық дамуындағы рөліне баға бересіздер. Ойлау дағдыларын деңгейі қолдану, орындалу уақыты 20 минут. Бірінші тапсырма тоқталайық. Оқушылар, сіздерге карта көрсетіліп тұр, яғни карталарды қарап, төмендегі тапсырмаларды орындаңыздар дейді. Яғни сіздерде картада, яғни Үндістан мен және Пәкістанның картасы берілген. Жалпы Үндістан 1947 жылы үздіксіз қанды қақтығыстардан соң британдық Үндістан екі тәуелсіз доминанға, яғни үндудағы индустар мен Пәкістан мұсылмандар деп бөлінді. Яғни бірінші картада бұл Үндістанның картасы, екінші Пәкістанның картасы, яғни екі мемлекет арасында дінге қайсы жағы қақтығыстар болғанынан салдарынан Үндістан екіге бөлініп кеткен. Қазіргі таңда ол мемлекеттер арасында соғыстар жүргізілген. Енді карталарда қандай тарихи оқиға көрсетілген? 1947 жылы Үндістан толық Британ үкіметінің отарына азат болуы және дінге байланысты халықтың екіге бөлінуіне әкелді. Екінші сұрақ, көрсетілген тарихи оқиғада қандай тарихи тұлғалар маңызды рөл атқарған? Яғни Джавахарлал Неру тәуелсіз Үндістанның бірінші премьер-министрі болса, Индира Ганди екінші премьер-министрі болды. Беназир Бухтиёр Пәкістанның премьер-министрі болып тағайындалды. Үшінші сұраққа тоқталайық. Оқиғаның салдары қандай? Екіден кем емес салдарды жазыңыз. Ағылшындар елден кетпес бұрын елде дініне байланысты екіге бөліп кетті. Екі ел бір-бірін әлі күнге дейін жек көреді. Тіпті олар ядролық қаруларды қолданып отыр. Бір-бірімен соғысқан соғыс ешқашан бақытқа келмеді. Халық сол күйі кедей, ой өрісі дамымаған күйде қалды. Келесі тапсырмаға тоқталайық. Екінші, ғылымның әлем мемлекеттерінің әлеуметтік-экономикалық дамуындағы рөліне дәлел келтіріп баға беріңіздер. Әлеуметтік дамуда рөлі жалпы 20-ші ғасырдың бірінші жартысында ғылыми даму өте жоғарғы нәтижеге жетті. Оған дәлел алғашқы телефон, телеграф, радио, кинотеатр бейзалдары ойлап табылды. Бұл халықтың әлеуметтік дамуын жақсартып қоймай, және де жағдайына жақсы әсер етті. Экономикалық дамуында рөлі 20-ші ғасырдың бірінші жартысында тек қана әлеуметтік жағдай ғана емес, сонымен қатар экономикалық тұрғыдан да даму байқалады. Оған дәлел түрлі автомобильдер, мотоциклдер, трамвайлар, метролар ойлап табылған. Әрі қарай, 20-ші ғасырдың бірінші жартысында мәдениет пен ғылымның дамуы әлемнің дамуына қалай әсер етті? Дәлел келтіріңіздер. Өте жақсы әсер етті. Оған дәлел осы кездегі түрлі телефон, радио, телеграф, метро, автомобильдер ойлап табылды. Сонымен қатар кино түсіру өте жоғары нәтижеге жетті. Бейзалдары ашылды. Оқушылар, бүгінгі біздің жиынтық бағалауымыз жалпы 8 балдық жүйе. Видео пайдаларыңызға жараса, видеоны достарыңызбен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Алда осымен бізде жиынтық бағалау тапсырмасы аяқталды. Сау болыңыздар!